Павлодар облысында биыл 1 миллион 169 мың гектар алқапқа егін салынады. Өткен жылмен салыстырғанда алқаптардың көлемі 50 мың гектарға ұлғайтылды. Дихандар ел ырысы алтын астықтан биыл мол өнім алуға үмітті. Себебі қыс қарлы болып, топыраққа ылғал молынан түсті. Дән себу жұмыстарын бастап кеткен өңірдің оңтүстік аудандарына Болат Аманбаев барды. Шарбақтыдағы Победа серіктестігі. Бидай өсіруден облыстағы бетке ұстар шаруашылық. Биыл 35 мың гектар алқапқа дән себуді жоспарлапты. Күнбағыс пен мал азығына арналған дақылдарды егу аяқталды. Бидай салатын кешендер техниканың басқа түрлері сақадай сай тұр. Биылғы қыста қар молынан түскендіктен ылғал аудару жұмыстары ойдағыдай өтті. Қаржылық жағынан үнемді болғандықтан егістік көлемі ұлғайтылды. Жыл сайын алқаптарды ұлғайтқымыз келеді, бірақ тәуекел ете алмадық. Ал биыл тыңайтылған 3000 гектар жерге дән себілді. Соның арқасында жұмысшылардың еңбекақысын көтереміз. Ал жыл басында қосымша айлық төлейміз. Оған кепілдік бар. Күзгі орақ берекелі болады. Биыл көктем созылмалы болғандықтан облыста егіс жұмыстары жылдағыдан кешірек басталды. Ендігі мақсат топырақты құрғатпай, тұқымды сеуіп үлгеру қажет. ГСМ по району. Жоспарланған жанар жағармай түгелдей берілді. Шаруашылықтар өздеріне тасып алды. Биылғы жылы мемлекет тарапынан барлық жағдай жасалып жатыр. Субсидия дер уақытында нағыз көктемгі жұмыстарға қажет кезінде берілді. Осыдан көп ұттық. Оның үстіне қажетінше тұқым тауып беріп жатыр. Биылдан бастап облыста көктемгі дала жұмыстарының қарқыны жайлы мәліметтер орталық ақпараттар базасына түсіп отырады. Кешеуілдеп жатқан фермерлерге ірі шаруашылықтар тарапынан көмек жіберу қарастырылған. Әзірге егіншілердің қарқынында кідіріс жоқ. Болат Аманбаев, Виталий Галутин, Казахстан ұлттық телеарнасы, Павлодардан.